Мәселе міндетіне алған басты мәселені талдадық. Айтқанымыз алтынның ұнтағындай ұнаса қуанамыз. Енді тізгін қарапайым қарашаның қамын күйттейтін мәселе шешкен мәселе айдарында. Бұл жолда еліміздің әр өңірінен түйткілдің түйінін тарқаталмаған қандастар хабарласқан еді. Біз қол ұшын беруге тырыстық. Марина Абдуллақызының сюжетін көрейік. Мен 2013-тен бастап алимент алмай жүрмін. Мен Сарыағаш қаласында тұрамын. Сарыағаш қаласында арыз жазып, маған сот шешімін шығарған және атқару парағын шығарып берген Сарыағаштың соты. Кейіннен мен бұларды поштамен Таразға жібердім. Жол ауданының сот орындаушысына жібердім. Бірақ сол жылдан бастап, сол 2014-тен бастап мен ешқандай алимент алғаным жоқ. Күйеуінен ажырасып күйін келтіретін тиісті ақшаға қолы жетпей салысуға кеткен ананың әр босағаны жағалап жүргені аттай 12 жыл болыпты. Жолдасы Тараз қаласының тұрғыны болған соң ажырасу ісі 2014 жылы Тараз қаласындағы Жуалы ауданының сотына жөнелтілген. Арада 5 жыл өтті. Шешім жоқ. Неге бұлай деп сот орындаушысынан сұрадық. Жұмыс орын тексерді не қылды, жұмыс орын шықты, сол жаққа жіберді. Енді осы айдан бастап, пока жұмыс істеп тұрған ай сайын сол айлық жалақысынан ұсталып отырады әлемі. Былай қаласа, наурыз айында бар. Пока полный қарызы пенсия 50% қалады айлығына. 27 декабрьде қайнар елді мекені жаңа тұрмыз Нысанбек үш елді мекеніне облыстың әкімінің өзі келіп газды ашық деп сөйледі жариялап облыстың әкіміне мен де сеніп осы халыққа көмір жағудан күл шығарудан келіндер құтылатын болды деп уәде беріп едік содан бері газды әлі берген жоқ. Түркістан облысы Төле би ауданына қарасты Қайнар Нысанбек жаңа тұрмыс ауылдарынан облыстың бұрынғы әкімі Жансейіт Түймебаев өзі келіп сүйінші сұраған. Көгілдір отын берілді деп. Ел осылай дейді. Алайда қыс бітіп көктем келді, ал уәде етілген көгілдір атымен жоқ. Ағайынды неге алдадыңыздар деп Төле би ауданының атқамінерлеріне хабарластық. Мәселені шешіп береміз деген уәде алдық. Мәселе шешкен мәселеге Түркістан облысынан Арзықұлова Жансұлу Көркенбайқызы хат жазды. Ол Жетісай ауданы Саттар Ерубаев атындағы орта мектепте 2014 жылдың 1 қарашасынан бастап хатшы боп еңбек еткен. Үш айдан соң биология пәнінің мұғалімі қызметіне бекітілген. Ұстаздар еңбек демалысына кеткен кезде мектеп директоры ауысқан. Жаңа келген мектеп басшысы Жансұлу Көркенбайқызының мұғалім болған өтілін жоққа шығарып, тек хатшы боп қызмет еттің деп құжат берген. Өйткені ұстаздық еткені туралы құжаттар белгісіз себептермен жоғалып кеткен. Әділет таба алмаған азаматшаның арызын Түркістан облысы Жетісай ауданының білім бөліміне жеткіздік. Құжаттары мектепте сақталмаған белгісіз себептерге байланысты. Сотқа талаптар жазады, бір ай ішінде қарап береді ғой. Бұл жерге адвокаттың қажеті жоқ. Соттың заңды күшіне енеді одан кейін 10 күн өз ісінде. Жауаптылар дерегін алдап, бір айдан соң Арзықұлова Жансұлу Көркенбайқызының биология пәнінің мұғалімі боп еңбек еткендігі туралы құжатты қалпына келтіріп беруге уағдаласты. Қағазбасты заманда әр құжаттың маңызды екенін ескеруіміз керек. Құрметті көрермен, мәселе шешкен мәселе айдарының байланыс телефондары көрсетілген. Хатпен бірге жазба жолдаңыздар. Марина Абдулла, Жасан Жақсай, Асылбек Құспанов. Мәселе.